5-ші қыркүйек Қазақстан халқы тілдері күні. Осыған орай Шымкентте мемлекеттік тіл менің тілім атты форум өтті. Ауқымды шараны арна тілшісі әңгімелейді. Жылда мегаполистің саябақтарында ұйымдастырылатын шара биыл Қаратау дәстүрлі өнер мектебінде өтті. Мұнда мұғалімдер, әскери борышын өтеп жүрген сарбаздар мен этнос өкілдері бас біріктірді. Форумда ақын жазушы Абай Қалшабек, айтыскер ақын Анар Жапарқұлова, Оңтүстік Қазақстан медицина академиясының әлеуметтік мәселелер және жастар саясаты басқармасының басшысы Ербол Сәлім баяндама оқыды. Алғы сөз алған Шымкент қалалық мәдениет тілдері дамыту және архивтер басқармасының басшысы Сәкен Шәкеев тіл мәртебесіне тоқталды. Біз өзіміз осы Қазақстан көп ұлтты мемлекет болғандықтан осындай осы тілдің тілге деген құрметі жаңдай қазақ халқының Қазақстан халықтарының тілдеріне құрметі өте ерекше. Себебі ол тіл тек қана жаңдай өзіміздің адамдардың адамдардың бір бірімен жаңағы байланыс құралы ғана емес, тіл ол адамзаттың негізгі болмысын жанды тарихын айқындайтын ерекше құралдардың бірі. Биыл біз форматымызды өзгертіп осы форум ретінде кішкене жаңағы осы қаламыздың ұстаздарына тілде қандай бір жаңалық, жаңа бір өзгерістер болып жатқан туралы мәлімет ектедік. Жиын барысында мемлекеттік тілдің мәртебесін асыруға атсалысып жүрген қаламыздағы этнос өкілдері марапатталды. Солардың қатарында мегаполистегі жас тілшілердің бірі Интизора Насурулаева да бар. Талантты жастың мемлекеттік тілге деген ықыласы ерекше. Менің негізі өзі ұлтым өзбек болып келеді. Бірыңғай өзбектер, өзбек ұлты мекендейтін ауылда туып өскенмін, өзбек мектепте оқығанмын. Ал қазақ тіліне деген махаббатым менің мектеп қабырғасынан ашылған. Мен қазақтың кереметтей тұлғалары Абай Құнанбаев, Шәкәрім Құдайберді, Фаризон Ғарсынова, Мұхаммед Өтемісұлы, Ахмет Байтұрсынов сияқты қазақтың кереметтей тұлғаларының өмірбаянымен танысып, олардың шығармасымен танысып, солай қазақ тіліне деген махаббатым сол мектеп қабырғасында жүріп ашылған. Жалпы былай айтатын болсақ, қазақ тілі өте бай, өте керемет тіл. Туған тілім бабам, тілі өз тілім, туған тілім анам, тілі өз тілім, туған тілім далам, тілі өз тілім, туған тілім адам, тілі өз тілім. Туған тілде сыры терең жаным бар, туған тілде әнім менен сәнім бар, туған тілде тіл болудан қалса егер жүрегімді сұрып ақалындар. Тіл қашанда ұлттың ұйытқысы, сөзі өз тілінде шыққан халықтың егемендігі баянды, тұғыры қашанда биік. Қазіргі кезде мемлекеттік тілдің қоғам өміріндегі маңызы мен салмағы күн санап арта түсуде. Жас ұрпақтың тілі ана тілінде шығып, қазақ тілінде білім алуына басқа да тілдерді жетік меңгеруі толық мүмкіндік те бар. Қазақ тілі әлемдегі тілдердің ішіндегі ең бай көркем тілдердің бірі. Тіл қай елде ұлтта болсын қастерлі, қасиеті құдіретті. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.